Мен, Әсетова Ақниет, Қарағанды қаласы жалпы білім беретін нөмірі 34-ші орта мектебінің 6 Б сынып оқушысымын. Абай Құнанбайұлы, «Сәулең болса кеудеңде». Сәулең болса кеудеңде, мына сөзге көңіл бөл. Егер сәулең болмаса, мейлің тіріл, мейлің өл. Танымассың, көрмессің, қаптаған соң көзді шел. Иман сызық намазда, қызыл бастың салған жол. Көп шуылдақ не тапар, билемесе бір кемел. Берекелі болса ел, жағасы жайлау ол бір көл. Жапырағы жайқалып, бұлғақтайды соқса жел. Жан жағынан күркіреп, құйып жатса аққан сел. Оның малы өзгеден, өзгеше өсерте. Берекесі кеткен ел, су ашыған батпақ көл. Құс қаңқылдап жағалап, сулай алмас жаза төл. Оның суын ішкен мал, тышқақ тиіп аспас бел. Көл деп оны кім жайлар, суы құрсын, ол бір шөл. Единица жақсысы, ерген елі бейнен өл. Единица нөлсіз-ақ, өз басыңды болар сол. Единица кеткенде, не болады өңкей нөл. Берекеңді қашырма, ел тынышы жақсы сол. Рас сөзге таласып, ақжем болма, жаным кел.